Армысыздар, эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Айдана Мәуленқызы. Қазақстанда қарыз алушыларды оңалтудың жаңа тетігі іске қосылды. Тұрғындардың теріс несие тарихы болашақта банктерде немесе шағын несие ұйымдарынан қарыз алу кезінде өз кедергісін келтіретіні сөзсіз. Сондықтан азаматтарға өздерінің қаржылық тұрғыдағы өткенін тазартуға көмектесу үшін мемлекет осындай механизм енгізіп отыр. Мұндай тазартудың мақсаты не? Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Экономистердің есебінше, еліміздің әрбір 5 тұрғынының 4-еуінің басында несиесі бар. Республика бойынша жалпы несиелік қарыз 21,7 триллионның үстінде. Бұл берешек көрсеткіші жылдан жылға көбеймесе еш төмендейтін емес. Мәселен, елдің экономикасына ерекше соққы болған кешегі карантин кезінде қарыздар қазақстандықтардың тізімі тағы 500 мың адамға ұлғайыпты. Президенттің сол кезде бірқатар тұрғындардың несие қарыздарын кешіргені де есімізде. Егер несиелік рақымшылық тағы бір рет жүргізілсе, болашақта адамдар бұл шексіз акция деп ойлайды. Сонда адамдар несиелерінің өтемеуі үшін тағы арнайы қарыз ала бастайды. Түрлі себептерге байланысты, тиісінше бұл тұтастай алғанда Қазақстанның бүкіл банк жүйесіне теріс әсер етуі мүмкін. Өткен жылы біраз борышкерлердің қарызын өтеп берген мырза мемлекетіміз биыл қаржы ұйымдарының қара тізіміне ілінген тұтынушылардың кір шалған несие тарихын ақпарақтай тазартып беруге кірісті. Жаңа жүйе арқылы 1419 мың тұрғын кредиттер бойынша автоматты түрде оңалтылған. Бұл мәртебені қарыз алушы мерзімі өткен борышты өтегеннен кейін 12 айдан соң алады. Сонымен қатар бұл кезеңде банктік қарыздар және микрокредиттер бойынша өзге мерзімі өткен берешегі болмауы тиіс. Бүгінгі күні кредиттік бюро жүйесінде 1,419,000 қарыз алушы автоматты түрде оңалтылды мәртебесін алды. Аталған мәртебені азаматтар мемлекеттік кредиттік бюрода тексере алады. Сарапшылар борышкерлердің мұншама көптігін халықта қаржылық сауаттылықтың жоқтығымен байланыстырады. Себебі 18 миллион ел тұрғынының 80%-ның басында несиесі бар. Несие тарихын тазарту түптеп келгенде өзі қарызға батқан халықтың қайта несие алуына септесу емес пе? Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, ТГ42 телеарнасы. Армениядан әкелінген автомобильдерге 2 рет салық салынбайды. Егер темір тұлпарлар елге тіркеуге қойылса, оларға 2 елге салық төлеу міндетті емес. Тек тіркеуге қойылған Қазақстанға ғана тиесілі көлік салығын төлейді. Себебі 2 елдің қаржы министрліктері армениялық тараппен қазақстандықтар үшін тиімді жаңа келісімге келді. Бұдан бұлай 2020 жылдың 1 ақпанына дейін әкелінген және есепке қойылған автомобильдер Қазақстан Республикасының аумағында ғана салық төлейді. Тараптар табыс пен мүлік салынатын салықтарға қатысты қосарланған салық салуды болдырмау және салық салудан жалтаруға жол бермеу туралы конвенцияның ережесін басшылық қалған. Еліміздің салық кодексінің нормаларына сәйкес көлік салығын төлеу міндеті темір тұлпарды елге есепке қойған кезден бастап туындайды. Осы мақсаттар үшін екі мемлекеттің салық органдары Қазақстан Республикасында тіркелген күнін көрсетте отырып, тіркелген автокөлік құралдары бойынша мәліметтер алмасуды жүзеге асыратын болады. Мұндай көлік құралдарына қатысты қосарланған салық салу туындамайды. Қостанай облысында есірткінің синтетикалық ірі партиясы тәркіленді. Полиция қызметкерлері 23 жастағы ер адамнан 156 түйір психоактивті заттарды тапқан. Есірткінің жалпы салмағы 105 грамм. Бұл аса ірі мөлшерге жатады. Қазір Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 3-ші бөлімінің 297-ші бабы. Есірткі немесе психотроптық заттарды заңсыз дайындау, сақтау немесе өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сараптама жүргізу кезінде алынған заттар синтетикалық есірткі құралдары мефедрон және PFP болып табылатыны анықталды. Бұл есірткінің күрделі химиялық формуласы. Ақтөбенің орталық базарын жалға алушылар мен жабайы базар саудагерлері арасында дау-дамай өршіп тұр. Кәсіпкерлер базардың жанында белсенді түрде саудаларын жүргізген заңсыз иммигранттардың кесірінен табыссыз қалудамыз деп шағымдануда. Екі тараптың арасында өршіген дау жөнінде Айдос Мәлгілінің сюжетінде. Ондаған заңсыз иммигрант базар аймағын жаулап алған. Ел аузында жабайы базар деп аталып кеткен бұл жерде сатушылар салық төлемейді. Мұнда көкөніс салаттары, қолдың айраны, ірімшік, сүт барлығы бар. Осындай заңсыз сауда орындарының салдарынан біздің саудамыз жүрмейді. Кәсібімізге кедергі келтіреді деп базар саудагерлері шу көтеруде. Біздер әділеттік іздеп жүрміз. Мен жаңа осы жақтанда мен департаменттен келе жатырмын. Жұмысымызды қойдық, жауып қойдық, осылармен күресіп жүру керекпіз. Біздер 102-ге звондаймыз, 102 вообще шешім жасамайды, можно сказать.
алатыны гілге пешеврат. Біз пешеврат саталмаймыз қалқа. Олардың алатын ең арзан зат. Сон қалқа келеді, ошерге қойып 300-ге қойад. Біздер 600-ден саттақ айтады, азе сұртта 300 тенге деп тұрды. Ол қандай зат? Ол пешеврат қалқта ауыртатын зат, ол қазір тимболи карантин уақыты. Кәсіпкерлер жабайы саудамен қалай күресуге болатынын білмейді ал. Кейбірінің тіпті табысы күрт төмендеп кеткен. Сондықтан олардың талабы жабайы базарды жою. Билік бұл жағдайдан хабардар. Тәртіп бұзушыларға қатаң шаралар қолдануға болады. Бірақ заңсыз саудагерлердің де жағдайын түсінуіміз керек дейді. Өйткені олардың табыс көзі сол жер. Жабай саудамен кім айналысады? Бұл отбасылық жағдай жоқ әйелдер. Көбі жұмыссыздар, көп балалы жалғызбастанылар. Олар бұл жерде базардағы орынды жалға ала алмағандықтан отыр ғой. Жабай саудамен күреспен жергілікті полиция айналысуда. Сонымен кәсіпкерлердің қала көшелерінің келбетін бұзып қана қоймай, азаматтардың жаппай тамақтан улануына әкелуі мүмкін жабайы сауда орындары қашан жойылады деген сұрағына әзірге құзырлы органдар мен әкімшілік нақты жауап бермеді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК Ақыркек телеарнасы Ақтөбеден. Маңғыстауда тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай 3000 көшет отырғызылды. Мұнайшылар өңірдегі бірқатар әлеуметтік маңызы бар нысандар аумағында сенбілік өткізіп, жасыл желек отырғызды. Маңғыстаудағы ауқымды сенбілік жайында меншікті тілшіміз Әсел Тумашқызы тарқатсын. 100-ден астам қызметкер екі топқа бөлініп, біріншісі облыстық Бекет ата мешіті, жаңа онкологиялық диспансер, қарттар үйі, отбасылық үлгідегі балалар ауылы, сәбилер үйі және мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернат аумағына облыс климатына бейімделген ағаш түрлерінен мыңдаған көшет отырғызып, абаттандырумен айналысты. Ұжымымыз бір ауыздан Ақтау қаласында және Қаражанбас кен орнында осындай ауқымды жексенбілік жұмыстарын атқарып жатыр. Біз осы ұжымның азғантай коллективі 26 шағын ауданның мешіттің айналасын абаттандыру, көгалдандыру мәселесімен айналысып жатырмыз. Қаламыз көгере берсін. Ақтау қаласында осы еліміздегі бір жасыл қалалардың қатарына қосылып, енді бәрі айтады, Ақтауда тал өспейді дейді. Осы біздің егіп жатқан талымыз көк болып өсіп, қаланың көркендігіне, өркендігіне біз үлесімізді қосып жатырмыз. Сенбілік аясында Маңғыстау облыстық отбасылық үлгідегі балалар ауылда тазаланды. Қазір мұнда 30 тәрбиеленуші тұрады. Мұнайшылар отырғызған көшеттер мұндағы мұнтаздай тазауланың көркіне көрік қосты. Жақында ашылған онкологиялық диспансер маңында жасыл желекке оранбақ. Тәуелсіздікке тарту ретінде егілген жас шыбықтар алдағы уақытта үлкен баққа айналады деген сенім бар. Ал осы көшеттерді күтіп ұстап баптау жұмыстары сенбілік жүргізген мекемелерге жүктеледі. Әсел Тумашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстау облысынан. Жаңақала ауданында өгей қызын зорламақ болған әкенің ісі сотқа жолданды. Бұл оқиға өткен жылы болған еді. Сот сонымен қатар білім беру мекемесі қызметкерлері мен шаруа қожалық басшысының жауаптылығын тексеру үшін Батыс Қазақстан облыстық прокуратурасы атына жеке қаулы қабылдаған еді. Қыз бала Жаңақала мектеп гимназиясында оқыған. Мектеп гимназия директоры Лариса Қожахметоваға Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 434-ші бабына сәйкес қылмыс туралы хабарламау фактісі бойынша айып тағылып отыр. Жаңақала аудандық білім беру бөлімінен түскен мәліметке қарағанда аудандық соттың қаулысына сәйкес тергеу амалдары жүргізілуіне байланысты Қожахметова биылғы 25 наурызда қызметінен шеттетілген. 12 сәуір 2021 жылы Жаңақала аудандық соты өндірісіне қабылданып, судья Ильяс Ергебаевтың өндірісіне алынды. Қылмыстық іс бойынша алдын ала тыңдау 2021 жылы 16 сәуір күні тағайындалды. Қазіргі уақытта соттың қаулысымен сотталушы қыға қатысты үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасы қолданылып, атқарып отырған лауазымынан уақытша шектетілді. Шаған өзенінің арнасы суға толды. Бұл туралы қазсушар облыстық филиалы бас инженер гидротехника Шымбулат Ермағанбетов мәлімдеді. Айта кеткен жөн, биыл облыста су тасқыны қаупі жоқ. Тақырыпты тілші толықтырсын. Өзен жағалағанның өзегі талмайды деген осы. Сала мамандарының айтуы бойынша шаған өзені 100% өз деңгейіне жетіпті. Ал жайық арнасына бүгінге дейін тек қана 4 метр деңгейі көтерілген. Яғни биыл шаған өзенінің жағалауында орналасқан қарапайым халық судан тарышылық көрмейді деген сөз. Қазір дачный участокте су басу қаупі жоқ. Енді біз өзіміздің жоспарлы деңгейімізден 100% су жинақтадық. Су поливной сезонға түгел жетеді деп ойлаймыз.
Бұл қар түсімі жақсы болды, сөйтіп шаған өзені суға толды. Ал облыстың ең маңызды тіршілік көз саналатын жайық өзенінің арнасы әлде болса таяз. Мәселен, 2019 жылы өзенге жиналған ылғал көлемінің ең төменгі көрсеткіші 240 сантиметр болса, өткен жылы 370 сантиметр су жиналған. Гидротехникалық станциялардың мәліметі бойынша, бүгінгі күні жайыққа 320 сантиметр көлемінде су құйылған. Тасқын суының бәлен күні шартау шегі болады деп айту қиындау, осы айдың аяғына қарай шартау шегіне жететін болар. Біздің мекеме қаз сушар мекемесінің міндеті жайық өзеніне түскен, жайық көшін суару суландыру жүйесіне түскен суды жинақтап алып, соны шаруашылықтарға пайдалану болып табылады. Айта кеткен жөн, жайық өзені бойындағы 4 су қоймасына су жинау жұмыстары жүргізілуде. Сала мамандары өзен деңгейінің көтеріліп, салаларының суға толып, арналарының қураған өсімдіктерден тазарғанына, су көздерінің ашылғанына қуанышты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Ақсай қаласында су құбырларының 80% тозған. Салдарынан инженерлік желілерде апат жиілеп кетті. Шаһарға тіршілік нәрі 4 шақырым қашықтықта жатқан Бестау қойнауынан тартылған. Ол жерден тәулігіне 5-6 мың текше метр су алынады. Бұл көрсеткіш абоненттердің тұтыну мөлшерін толықтай қамтамасыз етуге жетеді, дейді мамандар. Тек құбырлардың ескіруі келеңсіздік туындатып отыр. Коммуналдық кәсіпорын теңгеріміндегі желілердің жалпы ұзындығы 180 шақырымға жуық. Олардың кейбір бөлігі 50 жылдан бері жаңғыртылмаған көрінеді. Компания жеке секторлардағы құбырларды кезең-кезеңмен жөндеп жатыр. Ал магистральдық желілерді ауыстыруға қомақты қаражат қажет. В целом следует отметить, что проблемы именно... Күрделі жұмыстарға немесе жаңа құбырлар салу, әрине кәсіпорынның қаражаты жеткіліксіз болады. Сондықтан әкімдік тарапынан әрине біздерге көмек бар. Мынау су мұнарасынан қаламыздың 10 шағын ауданына дейінгі резервтік су құбырын саламыз ба деген жоспарымыз да бар. Ол жұмыстарға 250 миллион теңге қарастырылып тұр, әрине республикалық бюджеттен. Хабарымызды спорт жаңалықтарымен қорытындылаймыз. Бас бапкер Владимир Мазярдың шәкірттері Қазақстан премьер-лигасының 6-шы турының матчын сәтсіз өткізді. Ойын барысында қарсылас команда футболшыларының қорғанысы мықты болды. Өткені Тараз командасының қақпасынан саңылау іздеген ақжайықтықтардың жасаған бірнеше шабуылы сәтсіз аяқталды. Десе де есеп бірінші таймда ашылды. Оның авторы Тараздың мерген ойыншысы Педро Евгений. Осылайша кездесу 1-0 есебімен аяқталды. Сырт алаңдағы жеңіліс ақжайықтың турнир кестесіндегі орнын өзгеріссіз қалдырып отыр. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Әрі қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Здравствуйте, уважаемые телезрители, в эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. Приложение Ашик скачали 235 тысяч пользователей. Участниками пилота являются 619 объектов. Об этом стало известно на онлайн-брифинге. По поручению правительства 26 апреля планируют внедрить Ашик по всем регионам. За весь проект было выявлено порядка 560 инфицированных граждан. Бывает, что человек с положительным ПЦР-тестом, инфицированный и даже без признаков болезни, распространяет инфекцию. В этой связи каждому выдается расписка, где разъяснена необходимость изоляции. Итак, казахстанцев разделили на цвета и будут пускать в заведение только по QR-коду. Ни предприниматели, ни граждане будут принуждать пользоваться приложением в обязательном порядке. Посетителю необходимо скачать мобильное приложение Ашик на свой телефон, авторизоваться по номеру телефона, ввести ИИН. При входе в заведение необходимо просканировать QR-код заведения для регистрации своего посещения. На экране отобразится статус – синий, зеленый, красный или желтый. Цвет зависит от того, болеет ли человек коронавирусом и есть ли у него ПЦР-тест. Данные никуда не передаются и остаются в профиле приложения, по крайней мере, так говорят разработчики. Но если у вас будет красный статус, вас никуда не пустят и сообщат, куда следует. По данному алгоритму местные исполнительные органы отрабатывают. То есть данные конкретно не передаются, но тем не менее санэпидемслужба видит то, что такой-то или иной человек приходил и получается у него был положительный ПЦР-тест. Приложение доступно только совершеннолетним. Соответственно, у посетителей с детьми сканировать планируют только данные взрослого. Граждане пишут свое мнение в сети. Многие считают, что разделение по цветам и пропуск в заведение по QR-коду противоречит Конституции. Некоторые пользователи открыто высказываются против такой меры и считают, что это шаг к принудительной вакцинации. Плюсы системы в том, что там, где есть Ашик, клиенту могут смело заходить в здание, ведь там безопасно. Но минус в том, что все, кто имеет хоть малейшие сомнения в собственном
общественном здоровье пройдут мимо этого бизнеса. И большинство из граждан не считает себя экспертами здоровья. А это означает, что предприниматель потеряет потенциальных клиентов. Потому что хороший бизнес-сервис предполагает комфорт и простоту, а не дополнительные барьеры для клиентов. Но разработчики системы говорят, что благодаря Ашах нашли более 500 человек, которые могли заразить других. Граждане, которые должны были по карантинным мерам 14 дней находиться, лечиться, либо если даже у них нет симптомов недомогания, как вот сказали коллеги, тем не менее он может сам этот вирус распространять, зная о том, что у них положительный ПЦР-тест, ходили, получается, в объекты бизнеса и благодаря проекту АШЭК на месте их опознавали и таким образом создавали безопасную среду в объектах бизнеса. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Никаких лишних трат. Министерство финансов Казахстана и Армении пришли к новому соглашению, выгодному для казахстанцев. Отныне автомобили, везенные до 1 февраля 2020 года и поставленные на учет, платят налог только на территории Казахстана. Стороны руководствовались положением Конвенции об избежании двойного налогообложения и предотвращении уклонения от налогообложения в отношении налогов на доходы и на имущество. Обязанность уплаты налога на транспорт в соответствии с нормами Налогового кодекса Республики Казахстан возникает с момента постановки транспортного средства на учет в государственных органах Республики Казахстан. Вот, к примеру, если транспортное средство поставлено на регистрационный учет 1 ноября 2020 года, необходимо уплатить транспортный налог в бюджет за ноябрь и декабрь 2020 года не позднее 1 апреля 2021 года. В противном случае осуществляется начисление пени за каждый просроченный день. В Западно-Казахстанской области Чиганское водохранилище полностью заполнено водой. Об этом сообщили специалисты филиала республиканского госпредприятия «Казводхоз». Также гидрологи отметили, что уровень реки Урал уже превысил прошлогодний максимум. Но при этом россияне уже вдвое сократили сброс воды с Иреклинского водохранилища с 30 до 15 кубометров в секунду. В течение двух последних лет на водоемах региона наблюдаются рекордно низкие уровни воды. Пересыхают реки и каналы. Особенно страдают от безводья южные районы Приуралья. Основная водная артерия нашего региона – это река Урал. И вот уже неделю здесь идет подъем воды. Специалисты прогнозируют, что максимальный уровень реки может составить порядка 400 сантиметров. На сегодня, значит, отметка реки Урал, уровень воды, на сегодня 320 сантиметров. Это данные «Казгидромета». Относительно прошлому году пик паводка составлял 37 сантиметров. То есть в этом году есть некий прогресс в сторону увеличения. Вторая по значимости река в нашем регионе – это Чиган. Ее протяженность 80 километров. К нему можно прибавить 40-километровый Деркул, и мы получим Чиганское водохранилище, в котором накапливается 19 миллионов кубометров воды. Сейчас специалисты закрыли шандоры, чтобы вода не уходила в Урал. Сбросили нижний в течение трое суток 15 миллионов кубов, чтобы не затопить дачные участки города. Перекрыли позавчера ночью, опять 9 вечера. Сейчас положение нормально, стабилизируется. Вчера ночью 10 часов мы набрали 100% накопление водохранилища. Сейчас идет сверх нормальный подпертый уровень у нас 28 метров. Сейчас 28 и 10 сантиметров. Уже идет чуть-чуть сверху накопление воды. Отметим, что половодье на малых реках региона уже завершилось. Специалисты «Казводхоза» сообщили, что Чиганское водохранилище заполнено на 100%. Это значит, что дачникам хватит поливной воды до самой осени. Урал еще продолжает прибывать. Роман Копняев, Айбулат Джигапар, Александр Грабарев, ТДК-42. Директора школы-гимназии в Западно-Казахстанской области будут судить за недонесение о сексуальном насилии над ребенком. В случае, если обвиняемую признают виновной, ей грозит крупный штраф, либо ограничение или лишение свободы сроком до 6 лет. Пятиклассница Жангалинской школы-гимназии на протяжении 3 лет подвергалась насилию со стороны своего отчима. Насильника приговорили к 22 годам колонии. При назначении наказания суд вынес частное определение в адрес прокуратуры об установлении степени ответственности чиновников отдела образования. Уголовное дело по обвинению директора Жангалинской школы-гимназии К по статье 434 Уголовного кодекса
не донесение о достоверно известном, готовящемся или совершенном тяжком преступлении против половой неприкосновенности несовершеннолетнего лица поступило в Жангалинский районный суд 7 апреля 2021 года. 13 тысяч гектаров земли обработают в Уральске от комаров. В обрабатываемую зону входят и близлежащие к городу села. На работы из местного бюджета выделено свыше 93 миллионов тенге. По итогам государственных закупок поставщиком определено ТО «Мактоксин». Как борются с насекомыми, расскажут наши корреспонденты. Как правило, травлю насекомых проводят в две стадии – ликвидируют личинки, а затем уже гнус, то есть летающих насекомых. Многое зависит от работ на начальных стадиях. Сейчас подрядчики используют ранцевые опрыскиватели. Радиус их действия до 2 метра. Этого достаточно для обработки небольших территорий. Чтобы обработать 1 гектар земли, нескольким специалистам понадобится от 30 минут до часу, в зависимости от рельефа. В первую очередь обрабатывают небольшие участки, так как там испарение идет быстрее. Именно в таких местах, где еще влажная почва прогревается, насекомые размножаются быстрее, говорят специалисты. Остаточное действие вещества именно по личиночной стадии, биологически, он действует сутки. После суток уже истребляем. Больше на этом участке уже не отрабатывается личинка. По прибытию обновления воды в этом случае мы повторно выполняем эту работу. На втором этапе необходима более мощная техника. Это ветро- и газогенераторы. Они предназначены для обработки уже летающих насекомых, но принцип их действия нам продемонстрировали уже сейчас. Туман, который образуется при распылении спецраствора, окутывает территорию в радиусе до 200 метров, затем оседает на поверхности земли. Таким образом, обрабатывают территорию города и близлежащих сел. В этом году в плане обработки 13 тысяч гектаров. Гектары являются ориентировочными, так как заранее предугадать возможные разливы реки Чаган и реки Урал, а также возможные снежные осадки является возможным. Срок проведения первого этапа – вторая декада апреля и третья декада мая. В последние несколько лет авиатехника для травли насекомых не используется. Специалисты объясняют это большими финансовыми затратами и ее труднодоступностью в лесных массивах. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Акимы сельских округов будут избираться народом. Уже в этом году казахстанцы изберут 1/3 сельских акимов в более 800 населенных пунктах. В Западно-Казахстанской области всего насчитывается 151 сельский округ. В первую очередь выборы будут проходить там, где уже истекает срок полномочий акимов. В области 37 таких округов. В выборах смогут участвовать самовыдвиженцы и кандидаты от политических партий. Срок полномочий новоизбранных акимов останется прежним – 4 года. Помимо сельских округов, позже народными станут и выборы района хакимов. 42 тысячи тенге вносит человек и может стать, например, кандидатом акима сельского округа, участвовать на выборах. И собирать подпись населения, 1% там предлагается, 1%. И 1% это не так уж много. Если 1000 человек, например, 1% это 10 человек, например, да? В Мангыстауской области села Сазды и Жарма утопают в песке. Сельчане самостоятельно борются с природным явлением, однако на это уходит много сил и средств, но результатов почти нет. Песок накрывает села практически каждый год, поглощая хозяйственно-бытовые застройки. Это село Жарма, расположенное в Мангистауской области. Жителей в этой местности становится все меньше. Все потому, что территорию буквально засыпает песком. На сегодняшний день в селе Жарма всего 20 домов, где проживают больше сотни жителей. Я заплатил 100 тысяч тенге и отдал одну лошадь за то, чтобы расчистили песок. 2 дня потребовалось, чтобы расчистить территорию вокруг моего сарая. Я не знаю, сколько другие жители заплатили. Ребята работали вручную, производительности мало. Мой сосед вот уже 2 года в зимнее время уезжает в Каракуды. Летом приезжает сюда. Его сарай остался под слоем песка. И дороги тоже засыпало. По словам жителей села Жарма, данный вопрос поднимается на протяжении 1/4 века. Проблема также затрагивает соседнее село Сазды, которое находится в 20 километрах. В список погребенных сел с прошлого года добавилось село Саусхан. Проблему миграции песка можно решить посевом вокруг аула Саксаула, но для этого требуется немало средств.
Мы запрашиваем средства ежегодно, но вопрос о выделении денег, о приоритетности проекта решает комиссия. Мы запрашивали средства и в предыдущих годах, но, к сожалению, проект не был поддержан. Планируем отправить повторный запрос на выделение средств уже на следующий год. Специалисты уверены, что разработанный проект, реализация которого рассчитана на 6 лет, поможет улучшить ситуацию. В пример привели село Штаган, где миграция песка была остановлена за счет Саксаула. Айдана Мулянгза, Аманда Каманкулов, Рустам Джумашев, ТДК 42, Мангистауская область. В Мангистауской области к 30-летию независимости Казахстана высажено 3000 саженцев. Жители провели субботник и высадили зеленые насаждения на территории ряда социально значимых объектов региона, таких как областная мечеть Бекет-Ата, новый онкологический диспансер, дом престарелых, детская деревня семейного типа, дом ребенка и школа-интернат для детей с ограниченными возможностями. Содержать саженцы, адаптированные к местному климату, обязаны сами учреждения. Пусть наш город процветает. Актау должен стать одним из самых чистых городов страны. Существует мнение, что в Актау деревья не растут. Чтобы сломать этот стереотип, мы сажаем такие саженцы. К новостям спорта. Футбольный клуб «Ак-Жаик» минимально уступил «Таразу». Подопечные главного тренера Владимира Мазяра неудачно провели матч 6-го тура казахстанской премьер-лиги. Команда играла от обороны. Единственный мяч был забит после красивого удара Педро Эужиньо. Он ударил из-за пределов штрафной. В дальнейшем пошла открытая игра. Отличиться могли как одни, так и другие, но ничего не изменилось. 0-1 проигрыш на выезде, и «Ак-Жаик» по-прежнему остается в середине турнирной таблицы. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.